Шымкентте жекеменшік мектепке аз қаржы бөліне ме? Мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істейтін, бірақ кәсіпкер игілігіндегі білім ошақтары ажырата алатыны рас па? Осы сауалдар кәсіпкерлер палатасында өткен салалық кеңес отырысында ортаға тасталды. Өзекті мәселе туралы Лаура Сарман айтады. Негізгі проблема қаладағы жеке мектептердің жан басына шаққандағы қаржыландыру мөлшері. Басқа өңірлермен салыстырсақ төмендеу екен. Ұйым басшылары мегаполис екенін ескеріп, көлемді шамалы ұлғайтуды сұрады. Одан бөлек жиында бірқатар проблемалар қозғалып өтті. Второе, конечно, вы все прекрасно помнят. Атана төлейтін ақыны қымбаттату мәселесі сөз болғанын жақсы білесіздер. 2017 жылдан бері көбеймеген, бірақ былтыр аздаған сома қосылды. Біздің жоспарымыздағыдай көбейген жоқ әрине. Алайда соның өзі тамақтанудың сапасын жақсартып, кейбір қажеттіліктерді жабуға мүмкіндік берді. Жиында педагогтар жеке мектеп қызметкерлерін тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесін көтерді. Қосымша қолдау шаралары да бұл ұйымдарға жүрмейтін көрінеді. Бүгінде жекеменшік мектепте оқитын балалардың 40%-дан астамы тегін білім алып жүр. Бұл да елдегі мектеп тапшылығын жою, бір мектепте үш ауысым болып оқымау секілді сұрақтардың шешімі болды. Сегодня вот я хотела сказать, что я очень благодарна. Атамекен палатасына көп рахметімді айтып алғысымды білдіргім келеді. Дәл осындай жиын барлық аумақтарда өтіп жатыр. Айтылған проблеманың бәрін жинақтап, бір жыл ішінде шешілуіне атсалсамыз деген ойдамын. Жеке мектептер кәсіпкер ретінде өз құқықтарын қорғағысы келеді, оған палата көмектесуге әзір, талқылауға дайын. Жиынның мақсаты осы. Олар да мемлекеттік білім ошақтарымен теңдей барлық мүмкіндікті пайдалансақ деп отыр. Кеңес отырысында мемлекеттік орган қызметкерлері де болды. Барлық сұрақ назарға алынып, тиісті түсініктеме берілді. Лаура Сарман, Алмаз Данабекұлы, Нұрланбек Саидов, жаңалықтар.